Өмірде де өнерде де қол ұстасқан жұлдызды жұп Арман мен Аша шығармашылығын мықтап қолға алған. Халықты біраз алаңдатқан өнер иелері енді еліміздің әр өңірін аралап жеке кешін өткізеді. Осылайша тыңдармандарын бір қуантпақ ниетте. Толығырақ Ұлжан Арыстанбекқызының бейнематериалында. Әр қадамы жұрт назарынан тыс қалмайтын Арман мен Ашаның отбасылық өміріне қатысты түрлі болжаулар мен пікірлер айтылған болатын. Көрермендер өнер иелерінің су жаңа бейнебаянын көргенде оларға баянды бақыт тілеп, әлеуметтік желеде тек жағымды пікірлерін ғана қалдырды. Ау жаным атты әнін жоғары бағалаған тыңдармандар болса, сапалы дүние үшін жұлдызды жұпқа ризашылықтарын білдірген. Сүйіп тыңдаймыз бұл әнді дейді, соны бейнеклипінде көрдік, сапалы жасалған дүние екен деп кәдімгі ризашылықтарын білдіруде. Біз мен керісінше сіздерге ризашылығымды білдіремін, себебі бұл біздің жұмысымызды адал атқарғаннан кейін бұл біздің үлкен бір жетістігіміз, жеңісіміз және әрі қарай солай бола берсе ғой деп ойлаймыз, әр әніміз хитке айнала берсе ғой, себебі біз еңбектенеміз шынайы және оның бағасын беретін халық. Режиссер Олжас Нұрбайдың бастамасымен түсірілген жаңа дүниені 2 миллионға жуық көрермендер тамашалаған. Аша Матайдың айтуынша, бейнебаян арқылы шығармашылығына жарнама жасауды мақсат тұтпапты. Неге-неге Олжан, қасымда қалмадың, мәңгілік жанымда боламын деп едің, алдадың. Жайдарлы күндерім, жұлдызды күндерім, күндерімде өзбей өзіңді іздедім. Жарасымды жұлдызды жұп алдағы уақытта тыңдармандарымен жүздесіп әсем әндерін тарту етпек. Осы 20 сәуірден бастап біз өзіміздің гастрольдік тур дейді ғой, ән сапарымызға аттанайын деп жатырмыз. Иә, бірінші оңтүстік Қазақстан, ол Алматы қаласы, Түркістан облысы дейді ғой, Алматы облысы, Түркістан облысы, Қызылорда және Тараздан бастаймыз. Бір 30-40-тай концерт болады региондарда. Ары қарай кетеміз. Бірінші осыны бітіріп алайық енді. Сол үшін әлі болжатқан жоқпыз, бірақ міндетті түрде әлі Қазақстан үлкен ғой, әлі баратын жерлер көп. Құдай қаласа. Бірақ оңтүстік Қазақстаннан бастаймыз. Ән сапарға дайындалып жүрген Арман мен Аша Әлем Бэнд тобының өнерпаздарымен бірге еліміздің әр өңірін аралап кеш өткізбек. Әлем Бэнд және Арман Аша деген дуэт бірдей жұмыс жасаймыз. Өте қызықты болады. Олар жас, талантты жігіттер, өздерінің тыңдармандары бар, бізде өзіміздің тыңдарманымыз, өнеріміз әртүрлі, сол үшін қызық болады. Иә, келіңіздер, көріңіздер, концерт тегін болады айтпақшы. Әлем Бэнд тобы және Арман Қоңырбаев, Аша Матай, күтеміз сіздерді. Арнам Хит ТВ арнасы. Сіздерді өздеріңізді қатты сағынып қалдым. Расыменен көп жиындарда кездесе бермейміз, дегенмен кездесіп тұрсақ мен бір өзімді кәдімгідей күшті сезініп қаламын да. Бақытты болыңыздар, көп жасаңыздар, бағдарламаларыңыз көп болсын, қызықты бағдарламаларыңыз көп болсын және көрермендеріңіз көп болсын. Ризашылығын білдіріп жатқан көрермендеріңіз көп болсын және мықты, білікті мамандар ғана жұмыс істесін деп айтамын. Ендеше өнер айдынында қос аққудай бірге жүріп жастарға үлгі бола білген Арман мен Ашаға шығармашылық табыстар тілейміз. Біздің YouTube-тағы арнамызға жазылып, қызықты жаңалықтардан хабардар болыңыздар. Ұлжан Айнақұлова, Айболат Жекебай, Headliner.